Ауғанстанның Джалалабад қаласындағы мемлекеттік телерадио компаниясы кеңсесіне шабуыл жасалып, екі адам қаза тапты, тағы алтау жараланған. Ғимаратқа басып кірмек болған төрт лаңкестің көзі жойылып, біреуі қолға түскен. Содырлар ғимаратқа ене салысымен қауіпсіздік қызметкерлерінің қарсылығына тап болған. Лаңкестердің біреуі өзін-өзі жарып жіберіп, өзгесі оқ жаудырған. Соңғы мәліметке қарағанда шабуылды Ирак және Левант лаңкестік ұйымы мойын алған. Бірақ содырлардың кеңсеге шабуыл жасаудағы мақсаты әлі белгісіз. Айта кетейік, соңғы жылдары осы шахар орналасқан Нангархар провинциясы Ирак және Левант лаңкестік ұйымының орталығына айналған. Мұнда Талибан радикалдық қозғалысының қарулы топтары да әрекет етіп жүр.